Армысыр ардақты ағайын, эфирде мезгіл қоғамдық саяси хабары және оның бүгінгі жүргізушісімен Абзал Азаматұлы. Күй ғасырлар арасын жалғаған тылсым құдіретімен, сырлы сазымен дараланатын қазақ өнерінің асылы. Қазақ халқы әуелден өзінің іштегі мұң мұқтажын, қуанышын қос ішек домбыраның күшімен күй арқылы жеткізе білген. Кешегі Құрманғазы, Дәулеткерей, Динадан қалған даңғыл жол бұл күні өз жалғасын табуда. Десе де қазақ өнерінің мәйегі саналатын күйді бүгінгі жастар қалай қабылдайды? Бабадан қалған өнер бүгінгі қоғамда қалай насихатталып келеді? Біз бүгін осы төңіректе әңгіме өрбітеміз. Студиямен тікелей байланысқа белгілі күйші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ыбырай Алтынсарин төсбелгісінің иегері ұлағат ұстаз Мұхамеджар Рахимбердин шығып отыр. Армысыз Мұхамеджар Мұхтарұлы. Алуан түрлі өнердің ішінен неге осы күй өнерін таңдадыңыз? Қазақтың қос ішек домбырасы мен қай жастан бастап доссыз? Енді оны ардан бастайтын болсақ, менің өз семьямнан басталды. Себебі менің ұлы атам Рахымберді өте жақсы домбырашы болыпты. Сол енді әке шешемнің айтуына қарағанда, сол атаңнан дарыған өнер деп айтып отырады. Сондықтан сол жас кезімнен бастап сол школа бармай тұрып мен сол домбыраны тартуды бастадым. Енді ол кезде үйрететін адам жоқ, сол радиодан естіп, сол кейбір адамдар тартқан сол домбыраларды тыңдап, содан өзіме қызығушылық басталды да, сол бірінші кластан бастап, сол шын айтқанда ақын-ақырын ән тартып, күй тартып, сол концерттерге шыға бастадым. Сол мен ойлаймын, сол өзіміздің енді ата-тегімізде болғандықтан, сол енді қанда бар шығар деп ойлаймын. Сондықтан да сол өнерді таңдап, кейін сол жолда сол оқуды да бастадым. Училищеге түсіп, Чайковский атындағы Алматыдағы, содан консерваторияға түсіп жоғарғы музыкалық білім алып, сол Алматыда жүргенде сол Құрманғазы оркестрінде домбырашы болып қызмет атқардым көп жылдары. Мен содан консерваторияны бітіргеннен кейін осы мына ол кезде мәдениет министрлігінің жолдамасымен Көкшетауға осында филармонияға мені артист солист қып филармонияға жолдама берді 78 жылы. Содан келіп сол оқуды бітіргеннен кейін осында училище, ол кезде училище ашып жатыр екен. Сол Манарбек Касымович деген біздің директор болды. Өзі де домбырашы, консерваторияны бітірген музыкант, жақсы адам. Сол композитор, өзінің күйі бар, әні бар. Белгілі, ол Қазақстанға белгілі адам. Себебі ол кісінің күйі, әні бүкіл Қазақстанға таралып кеткен. Сол кісі бүгін бір кезде келіп маған, сен енді әртіс болып жүре бересің бе? Келің мұнда бізге мұғалым бол. Өткені бізде қар домбырашы аз. Сен сол біз класс ашамыз, домбыра класын, соған келіп мұғалым бол деп, қолқа салғаннан кейін 78 жылдан бастап осы колледжде табан аудырмай қызмет етіп келе жатырмын. Бүгінгі таңда күйді эстрадаға араластырып, заманауи түрде шығарып жатыр. Осы орайда қазақтың күйі қоңыр үнін жоғалтып жатқан жоқ па? Енді мен қазіргі кезде енді қазіргі жастардың енді мына заман талабына сай деп өзім ойлаймын. Енді домбыраны фортепиано сүймелдеуімен, сонымен қатар мына эстрадалық бағытта орындап жүргендеріне мен енді онша қарсы болып тұрған жоқпын. Ол енді өткенде заман талабына сай олар негізінде мен тіптен қолдаймын, дұрыс шығар деп ойлаймын. Бірақ енді негізінен күйдің өзінің негізгі колоритін несін жоғалтпай, қазақшылық өзінің әдемі үнін жоғалтпаса, соны кейін күйді өзгертпей, түп нұсқасымен жақсылап орындайтын болса, мен ойлаймын сол халыққа бір жағынан жете береді, әлі күйді дәріптеуге де көп әсерін тигізеді деп ойлаймын. Біздің өңірде күйшілер саусалықпен санарлық қана, жалпы осы олқылықтың орнын толтыру үшін қандай жұмыс жасалу керек деп ойлайсыз? Енді Көкшетауда мен айтар едім, енді күйшілер аз деп айта алмаймын. Себебі кейін кезде осы училище ашылғаннан бері, мысалы үшін енді мен келдім, осыны Тұрлажы Базаров деген кісі болды. Ол кезде мен білетінім сол екі ақ домбырашы болды. Сол біздің өзі Мадырбек Қасымович домбырашы, содан кейін Оразбек деген бір жігіт болды. Сол кісілерді ғана мен білдім. Ал кейіннен содан кейін мынау училищеде жұмыс істегеннен кейін өзіміздің шәкірттер тәрбиелеп шыға бастады. Қазіргі кезде мына облыстық филармонияда, мына Күлі Ыбырай атты облыстық филармонияда
істеп жүрген домбырашылардың енді дені, енді бәрі деп айтсам, өзіміздің осы училищеден шыққан шәкірттер, колледжден шыққан шәкірттер тәрбиеленіп жатыр. Енді күйді дәріптелмей жатқандықтан ғой деп өзім есептеймін, өйткені күйшілер де бар, күй орындайтын балалар да қазір музыка мектебінде де шығып жатыр. Ақан Сері өнер колледжінде де шығып жатыр жақсы-жақсы музыканттар. Бірақ соны біз өзіміздің кішкене дәріптеуіміз аз ба деп өзім ойлаймын. Себебі енді жұмасына емес, айына бір рет өзіміздің күйші домбырашыларды осы передача беріп, күй туралы және де өздерінің өмірбаяндары туралы былай дәріптеп отырсақ, сол мына жастарға оны өнерге талпынуына, домбыра ойнауына, күйді жақсылап түсінуіне сол күшті әсерін тигізе ме деп өзім ойлаймын. Бүгінде еліміз тәуелсіздік алғалы бері поэзия әлеміне көптеген жаңалықтар еніп, дәстүрлі әнге жаңаша леп келді деген пікірлер айтылуда. Бұл ретте күй өнері кенжелеп қалған жоқ па? Енді күй жанры да мен ойлаймын даму үстінде деп. Себебі кейінгі кезде мына бұрынғы домбырашылардан басқа енді біз кезінде білетін біздің Құрманғазы, Дәулеткерей, Дина апаларымыз ғой, аталарымыз, апаларымыз. Ал соңғы кезде мына ойлаймын бертін бізге солардан жалғасып келе жатқан мына күйшілер Әбікен Қасенов, Рүстембек Омаров, Қаршыға Ахмедияров, Айтқали Жайымов деген кейінгі буын толқындар жаңа-жаңа күй осы заман талабына сай жаңа-жаңа күйлер шығарып, оны оркестрге қосып, соның ішінде міне ең басы болып жүрген кеше ғана өмірден өткен Нұрқызат Лендиев ағамыз сол халықтық колоритін бұзбай күй өнерін және әнмен қоса соның барлығын нотаға түсіріп, оркестрге түсіріп, ансамбльге түсіріп осы біздің жастарымызды осы мәдени рухта тәрбиелеуге көп үлестерін қосып келе жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, ешқандай кенжелік келе жатқан жоқ. Соңғы кездеріне кейінгі кездерде мысалы Секен Тұрысбек деп алатын болсақ, Әбдімомын Жердібаев дегендердің жақсы болса, заман талабын жақсы күйлерін осы кішкентай балаларға деген әлі күнге дейін әлі ойнап, соны қызықтап бірден бірге жеткізіп келе жатқан жас өспірім музыканттар деп есептеймін. Қазақтың қосшек домбырасы бүгінгі таңда лайықты деңгейде ұлықталып жатыр ма? Енді мен айтар едім, қазіргі кезде әрине бір жағынан ұлықталып келе жатыр деп айтуыма болады. Себебі мысалы үшін мына осы рухани жаңғырудың арқасында көптеген музыканттар жақсы-жақсы музыканттар, қобызшылар, әншілер, музыканттар, домбырашылар өз бағаларын алып жатыр. Былай айтқанда мемлекеттік сыйлықтарын да алып жатыр. Сондықтан олардың істеп жатқан жұмыстары ұшан теңіз. Соның айғағы міне кейінгі кезде біздің осы өңірде балалардың осы өнерге деген, соның ішінде домбыра, қобызға, кейінгі кезде шертер деген аспаптарға, жетіген деген аспаптар қосылып жатыр. Соның барлығы осы күйіміздің, өнеріміздің дамуы деп есептеймін. Өскелең өреңдерді арда өнерге баулып саналарына сіңіру үшін қандай жұмыстар жасалуы керек деп ойлайсыз? Әрине енді жастарды осы кезде күйге тарту үшін көбінде мен ойлаймын, мына кейінгі кезде бізде мына бұрынғы заманда біздер осы пластинка арқылы, соның радио арқылы тыңдайтынбыз. Кейінгі кезде енді қазір енді техника өскен заман ғой. Олар көбінде олар тыңдайды, мына записьтер тыңдайды. Ал енді бізде жаңа айтып отырмын, көп концерттер бола бермейді. Егер сондай тірі концерттер болатын болса, соларды көрсетіп, кім екенін мына тартып жатқан күйдің қандай мағына беретін, не болса мына күйді тартып отырған адамның кім екенін сөйтіп таныстырып, қызықтыра білетін болсақ, сол балалардың қызығушылығы одан да арта береді деп өзім есептеймін. Мұхамеджан аға, бүгін біздің студиямен тікелей байланысқа шығып уақыт тапқаныңызға ризашылығымызды білдіреміз. Күй адам баласының сөзбен суреттей алмаған сезімінен туындайды. Сондықтан да күйшінің басты міндеті туындыны жетік меңгеріп, сол сезімді тыңдармандарға жеткізу. Құрметті телекөрермен қауым, осымен Мезгіл хабарының бүгінгі көрсетілімі аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.